Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, армысыздар, қадірменді көрермен. Назарларыңызда Емен жарқын бағдарламасының кезекті саны. Студиямыздың бүгінгі құрметті қонағы Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Қазақстан журналистер одағы сыйлығының иегері Айгөлек журналының бас редакторы Қымбат Әбілдіқызы. Қымбат апай, мынау қазақ журналистикасының марғасқа ұстаздарының бірі профессор Талман Амандосов кезінде мына журналистика қыз баланың қол емес деген болатын. Енді мынау дегенмен енді Қымбат Әбілдіқызының журналистикадағы жүрген жолына қарасақ басқаша ой түйгендейміз. Жалпы мынау жүгіде ауыр, жүрісте көп осы бір тынымсыз саланы таңдауыңызда не себеп болды? Алла разы болсын. Ол Тауман ағамыздың қыздардан журналист шықпайды деген мақсатты айтқан жоқ ол кісі. Ол кісі қыз баланың жолының жіңішке екені, оның тағдыры болашақтағы ер азаматына барған жеріне де байланысты екендігі. Содан кейін ол қанша лаулап, жанып тұрса да, журналистік қабілеті бір тәңірден берілген сыйдай болып тұрса да, өзінің іздену, толықтыру қабілеті одан да мол болып тұрса да, жаңағы қолбайлау болатын тағдыр жолында кедергіге ұшырап, өзіне де қиын болады ау, енді бастаған жолында да сондай бір жанып келе жатқан журналист қызды жоғалтып алған халыққа да обал болады ау деп алдартын ойлағандықтан бір ағалық, ұстаздық ескерту түрінде айтылған сөз бе деп өзім бағамдаймын. Ал журналистерден, қыздардан журналист мамандығының ұқыптылықпен жеріне жеткізіп, жаңағындай әлгі қыздың жиған жүгіндей, тап түйнақтай, тіпті бір кішкентай ұсақ түйегіне дейін қалдырмай, жеткізетін жеріне жеткізе алатынын бүгінгі уақыт дәлелдеп отыр ғой. Журналистика саласында қыздардың керек жері бар. Өйткені біздің ер азаматтар қашанда ірі істерді жаңағы әлгі қопарып істегенге, қаузап істегенге, батыл түрде жеріне жеткізгенге ер азаматтардың керегі рас. Ал соны жаңағы мән мен қоса сән деген бар емес па? Соның бір сәнін келтіріп, соның бір ажарын ашып, жаңағы ер азаматтар бара бермейтін ұсақ түйектеп есептелгенменен өте керек, өте мәнді. Бір жаңағы шешуші тұстарда қыз балалардың журналистегі қолтаңбасы, журналистік қолтаңбасы өзіндік қызмет атқарып тұрады. Мен мысал үшін Фариза апамдардың редактор болғанында Казгуде студент болып жүріп, сәлем беруге барасыз, сағынып барасыз, мерекесімен құттықтап барасыз. Сол кездердегі Фариза апамның редактор кезін қарасам қазір, шіркін-ай, менің жасым деді ғой, әйтпесе осы менен бір 5 жас, 10 жас кішілеу, жастау кез еді ғой деп ойлайсыз. Сол кезде қандай рахат. Кәдік бұндай өзі сардар болып отырады, сарбаздары көп. Әлгі алып кел, шауып кел, әлгі жұмсап жіберетін, жігіттер қыздар деп жинап алып қолма қол тапсырманы беріп жіберетін, оған өзінің астында қызметтік көлік. Соған қызығып өстіңіздер ғой енді, бір сөзіңіз. Қызығып өстіңіз. Осы балаларға арнап журнал шығаруға жүрексінген жоқсыз ба? Бұлай дейтін себебім, жалпы баланың тілін табу үшін, оның көңілін табу үшін адам баласына, жалпы адамға, жалпы бүгін не үлкен төзім керек, не үлкен мейірім керек. Өте дұрыс айтасыз. Мен біреу осы қыздың қолынан бірдеңе келеді деп біреу редактор болып отырғызған қыз емеспін. Қазақ радиосында өзіңіз айтқандай маңдай алды журналист болып жүрдім. Енді кез келген облыс па, кез келген бір жақсы академияның бәлен жылдығы, университет институттың бәлен жылдығы, әйтпесе бір үлкен академиктің мерейтойы деген сияқты хабарларға, облыстарға Қымбат Әбілдіқызын келуін сұраймыз деп радиоға арнайы миллион шақыру хаттар келетін бір сұраныстағы журналист болдым мен. Соған қарамастан 16 жылдық тәжірибеммен оның ішінде жаңағы мектеп жасына дейінгі балалардан бастап жоғары сынып оқушыларына дейінгі арналған бағдарламаларды 5 түрлі бағдарлама жүргіздім. Сіз бір аптада 5 хабар дайындауды ойлай беріңіз, балаларды және мен балаларды сөйлеттім. Баланы сөйлету, баланың жаңағы өзіңіз айтқандай кішкентай жүрегіне аялап отырып дәл кілт табу. Сол кілт арқылы оны сөйлету, ол екінің бірінің қолынан келмейді.
Мен оны өзім даралығым деп есептемеймін. Ол менің болмысым, ол менің табиғатым, ол менің кішкентай күннен бастап өзім мейірім көріп өскендігім. Тәрбиенің тал бесігінің мықты болғандығы. 16 жыл балалар хабарын жүргізіп жүргенде қазаққа не жетпейтінін ұқтым. Қазтуғанның айтатыны бар ғой. Арғымақ аттың баласы арыған сайын тың жортар, арқадан қосым ауар деп. Сол азар болатын болса, қосым ауған жерде құлап жатармын. Ал құламауға тырысармын, жауырнымды жерге тигізбеуге тырысармын. Өмір күресте сүрініп жүріп, жығылып жүріп, бірақ жауырнымды жерге тигізбеуге тырысармын деген ішімде бір байлам болды дағы. Осы журналда, Айгөлек деген журналды ашуға тұжырым жасадым. Бір сөзбен айтқан кезде сіз жүрексінген жоқсыз, керісінше бел шешіп кірісіп кеттіңіз. Саналы түрде өзіңіздің қабылдаған шешіміңіз болды. Намысты түрде. Сіздің балаға деген мейіріміңіздің төркінін, жалпы осы жұмысқа деген ынта ықыласыңыздың төркінін атаңыз бен әжеңіздің тәрбиесінен іздесек бола ма сіздің? Міндетті түрде, әлбетте. Әлбетте бар шындығының өзі сол. Егер мен есімді білгеннен, көзімді ашқаннан, иә, мейірімге жарып өспесем, мейірімнің уызына жарып өспесем, мені мың жерден мен университеттің ең алдыңғы қатарлы студент боп диплом алайын, тағы бір деңе болайын, тағы бір деңе болайын. Егер менің анау бесіктегі тәрбием дұрыс болмаса, одан кейін көзімді ашқандағы көргендерім дұрыс тәрбие болмаса, түзу тәрбие болмаса, менің тура осы салада жүруім мүмкін емес еді. А мен осындай аса бір жемісін бүгін көре қоймайтын, бүгін тек қана бейнетін кешіп жүрген баламен жұмыстың қиындығын біле тұрып, 8 жыл өрге сүйреді, екі дүниенің рахатын көрсін деп тілеймін. Мынау Әбдібек Шарбекұлы деген Әбди кеңсе тауарларының басшысы 9 жыл өрге сүйреді осы Айгөлекті. Қазір енді Айгөлекті тек қана Қазақстан емес, Рус печаттың каталогіне Қазақстаннан кірген жалғыз балалар басылымы ғой. Сіздің түріңізді білмей-ақ, еңбегіңіз арқылы, Айгөлектің жан-жақтылығы арқылы Айгөлек қанатын кеңге жайды ғой. Енді сіз сияқты қызды бір әлгі тізгіндеп ұстағандай иесі басқа болып тұрып, менің сізді бір жұмсағандай болып, қызметші сияқты ұстағаным менің азаматтығыма сын болады, қымбат Әбілдағыз деп. Маған осыны толық сіздің еңбегіңіз арқылы осы осылай боп қанатын жайып алды ғой деп менің өзіме берді. Қаншама шәкірт тәрбиелеймін, қаншама жас мамандарды тәрбиелеймін, баулаймын. Олар енемен құдық қазғандай жүрегіңді, көзіңді, көңіліңді аудармай істеу керек екен. Кәдімгідей омыраудағы баланы сіз өз бетімен тастап кете алмайсыз ғой. Сол сияқты. Олардың енді мына оқушыларыңыздан, яғни оқырмандарыңыздан келген әрбір хатты оны өңдеп, оны жариялап отырудың өзі ол енді бір үйінемен құдық қазғандай ғой енді. Сұмдық, машақат сұмдық. Және оны сіз... Біз үлкен газеттің өзінде, біз үлкен кәдімгі авторлардың өзін жөндеп не істеп отырып, уақыт өткізіп отырамыз. Ал енді ол баланың... Ал сіз айтпаңыз, мысал үшін екінші сыныптың баласы, ол жас шыбық қой. Анам сенсің туған жер дегенге, өзінің туған жері туралы мөлдіретіп, өз әлінше менің туған жерімде жер жоқ деп сөйтіп жазып отырады. Екінші, төртінші сыныптың оқушысы тәуелсіз елдің баласымын дегенге, менің елім тәуелсіз деп тұрып, кәдікпіндей басын көтеріп ой айтып отырады өз әлінше. Ал 9-10-ның балалары кәдікпіндей бүгінгі күннің жетістігі мен кемшілігінің арасына баға беріп отырады. Қараңыз, бізде қатып қалған еш нәрсе жоқ. Ылғи ана оқырман баланы ойға шақыру, еркін ой алаңына шақыру, бәйге байқауға шақыру. Сонда қараңыз, ал оның бәрін анау баланың жасын сақтап, сыныбын сақтап, оның ойын, стилін сақтап, оны қорыту, оны тап-тұйнақтай ғып журналға жарыққа шығару, ол енді бар ғой, қып-қызыл еңбек қой. Бізді жаратушы иеміз тек қана пайдаңды, тек қана жақсы өміріңді ойлауға ғана бізді жаратпаған шығар. Мен Алла Тағала бір жұмсағандай болады да тұрады. Қымбат, мен саған жүрек бердім. Сол жүрегіңнің ішіне осындай түсінік, осындай мейірім, осындай ұлтты сүйетін, қазаққа жанашитын саған сана сезім бердім, қымбат. Түйсік бердім. Соған оқығаныңды, көрген жақсылығыңды түйіп беретін саған түйсік бердім. Ал енді соныңды алғаныңның бәрін қазақтан алдың. Бәрін қазақтан алдың. Білім етіп алдың, тәрбие етіп алдың.
жақсылық етіп алдың. Сол алғаныңды қазаққа, қазір мен саған жарық беріп тұрғанымда, күш беріп тұрғанымда, сен тастап кет. Ізгілікті із қылып тастап кет деп. Тастап кет деп тұратын сияқты маған. Мен айтам, мен бұл дүниедегі бейнетім, ана дүниедегі рахатым болуы керек деп. Жұбатқаным емес өзімді. Шынайы сеніммен осылай баланы сүйем. Менің бір шумақ өлеңім бар, балаларға арналған. Сендер менің жүрегімді қопарар, сендер мені жұмаққа да апарар. Сендер менің мәңгі жасыл көктемім, бағбаның боп жүргенім сол боталар. Бәрекелді енді Алла сауаптан жазсын дейміз енді. Қымбат апайым, мынау енді жаңа ата әжеңіз туралы айтып қалдық қой, ол сұраққа ол кісілер қандай болып еді, ол кісілерге деген сағынышыңыз сіздің енді көкейіңізде бір өлең болып өрілетінде шығар деп ойлаймын енді. Қысқаша ғана осы атаңыз бен әжеңіз туралы ол кісілер қандай болып еді? Мен асыл арнаға мың алғыс. Қаншама адамдар ажырасайын деп тұрған сәтінде осы асыл арнаның бір хабарын көріп қалу арқылы тоқтаған мысалдар бар менің білуімде. Ал баласы басқа өзінше қазіргі жаңа бағытта өсіп келе жатқан шетелден білім алып келіп, шетелше ойланып, шетелше өмір сүргісі келген жастың осы асыл арнаны көру арқылы осы асыл арнада қонақта болған екі дүниені ойлай алатын, Алланың сүйген құлы болуға барлық өмірін тірлігін арнап жүрген отбасының қызын сабылып іздеп жүріп танысып, үйленіп, европаланған қазақтың осында иманды болуына, тамаша құдалар табуына, тамаша отбасы болуына осы асыл арнаның мол септігі тиді. Мен бұл мысалым өзім көзім көрген. Сондықтан осы асыл арнада отанды сүйу, қазақты сүйу, иманды болу, жүректе жаңағындай Алладан қорқу сезімін, қорқу дегенде ол өзіңді сыйлау деген сөз, Алладан қорқу деген сөз. Өзіңді дұрыс алып жүру, дұрыс ұйықтау, басыңды көтеріп жүру, жүзіңнің ашық болуы ғой. А сол арқылы біз өзімізді кәдімгідей шын мәнінде түзу жолда, шын мәнінде адамша өмір сүруге, толық адам болып мына өмірден бір басымызды көтеріп өтуге Алланы сүйу арқылы біз соған ғана жетеміз. Ал мен жаңа кішкентай күнімнен бастап бар тәрбиемнің негізі айту арқылы емес, ақыл айту арқылы емес. Жаңағы ұрысып, әйтпесе анабының баласын қараш, мынаның баласын қараш деп біреуді көрсету арқылы емес, тікелей атам мен әжем өте жаңағы сіздердің атам менің анам менің әкем деген тақырыптарыңыз. Менің анам менің әкем деген. Менің анам менің әкем бағдарламасына мен қатысқам. Сонда да айттым. Егер менің атам мен әжем шын мәнісінде тақуа кісілер болмаса, бір нәрсені Алла көріп тұр демей аузын ашып сөйлемеуші еді, аяғын басып қадам жасамаушы еді, қолын нешін ашқанын нешін жапқанын Алла көріп тұр деп істеуші еді. Бір сөзбен осылай айтқым келеді. Алла разы болсын. Ұлт тәрбиесі ұрпақ тәрбиесінен басталады енді. Жалпы бүгінгі жастар ғаламторда отыр, бұның өзі олардың енді ойлау жүйесіне де сөйлеу мәнеріне де өзіндік бір әсерін ықпалын тигізіп жатыр. Жас шыбықты қалай есең солай өсет дейміз ғой енді. Мына сіздің шығарып жатқан журналыңыз бүгінгі балаларымыздың мынау сөйлеуіне, сөйлеу жаңағы сөйлеу қабілетінің жалпы ойлау қабілетінің түзелуіне қандай әсер етіп жатыр? Менің арманым қазақ баласын кеше Қазақ радиосында 16 жыл солардың тілін қызықтап масқара әлі күнге дейін сол мен радионы тыңдап өскен балаларым алдымнан шығады. Жақында Талдықорғанда Ақмейір деген қыз үлкен қызмет істеп отыр екен бүгін. Сол қыз маған бей дейді, сіз төрт оқып жүрген кезде бізде Талдықорғанға келіп қол туралы бізден не жүргіздіңіз дейді, радиоға бізден хабар алдыңыз дейді. Сосын біз қол тамақ ішу үшін керек, қол жазу үшін керек деп айтып едік. Сосын сіз бізге былай сұрақ қойдыңыз дейді, енді мен ұмытып қалдым оны. Сонда сіз былай сұрақ қойдыңыз дейді, сол жақсылық істейтін қолмен, адамға жақсы қызмет істеу керек қолмен жамандық істеуге бола ма деп сұрақ қойдыңыз дейді. Сосын біз ойланып, болады, ұрлық жасайды тағы бірдеңе деген кезде ондай қолды қол деуге бола ма,
мына қараңыз, қазір үлкен салық бөлімінде үлкен қызмет істейтін қыз екен. Мен сол жаққа жол сапармен барды деп естіп, маған келіп қызметкер қыз сыйлығы бар. Апай, мен арнайы сізге бара алмай жүредім. Сіздің сол қолдың тазалығы, жақсылық жасаған қолдан жамандықта келетіндігін, ал соған жібермейтін тәрбие екендігін түсіндірген сіз деп бар ғой. Мысал үшін, жақында ғана маған осындай алдымнан жолығып жатыр. Айтайын дегенім, балада жазық жоқ. Бала кім қолынан жетектесе, соның жетегінде кетеді. Ол үлкендердің бәрін жаман қол деп ойламайды. Жаман қол мені қолымнан ұстайын деп тұр деп ойламайды. Жаман көз, жаман ой маған қарап тұр деп ойламайды. Олар өздері таза ғой. Олар үлкен адам болғаннан кейін бәріне қолын ұсынады. Ал біз сол баланы ұстайтын біздің қолымыз таза қол ма? Сол қолды меңгеріп тұрған жүрек, мый, сана таза ма бізде? Білім бар ма бізде? Мәдениет бар ма бізде? Жанашырлық, ұлттық рухты, ұлттық намысты ана балаға, сіз бір сөзіңізбен қазір көшедегі алдыңыздан жолыққан балаға сізге «Ой, айналайын, өте ғой, өте ғой, сен өте ғой» деп сөйтіңізші, келеш жол сол бала сізге жол беретін болады. «Айналайын» деген бір ауыз сөз оның ішін ерітіп жібереді. Қатқындай қатқыл боп тұрған түрі жұмсап қоя береді, жылып қоя береді. А бізде үлкендерде баланы әлі күнге дейін ақылмен ғана, баланы үлкендігімізді бұлдап, оны біздің тегін мектепте оқытып отырғанымыз, әйтпесе баланы біздің киіндіріп, ішіндіріп отырғанымызды біз балаларға міндеттейді үлкендер. Көрдіңіз бе? Ал мен бүгінгі баланың ғаламторға, мынау телефон шұқылауға байланып қалғанының сыры ең бірінші отбасында баламен сырласу деген жоқ. Баланың қабілетіне лайықты кәдікпіндей күнделігіңді әкеш бер, бүгін неше алдың деп нұқу, шұқу, зеку, жекіру деген сияқты тақырыптар емес. Керісінше, жақсы, төрт алыпсың ғой, төрт те жақсы баға. Ал енді төрт алған бала бес те ала алады. Қана, өзің есіңе түсірші, бес алуыңа не кедергі болды? Десе айтады, мен сөз жерін ұмытып қалдым дейді. О, келесі жолы сен пысықтап оқы, қайталап оқы, негізгі жерін біл, сосын кейін де ол сабақты бағы үшін ғана оқыма. Кейін өмірде пайдалану үшін, өзіңе өмірде бір сабақ боп қалып қалу үшін, сол әр оққан сабағыңнан бір кішкентай ойды түсінгеніңше, сол ойды түйгеніңше қайталап оқи бер. Енді бұл жерде де жаңағы төзім мен мейірімнің алатын орны бөлек қой. Мен көрдіңіз бе? Ал бізде қазір ғаламторға байланып қалғандар бар. Үйінде 3-4 қана жаннан тұратын отбасылар, бөлек-бөлек тамақ ішетін отбасын білемін мен. Бірлесіп отыруды білмейді. А сіз сонда баламен қай уақытта сөйлесесіз? Сіз ана бала отырған кезде қолында жаңағы телефон шұқып отырады тамақтың басында. А әкесі де шұқып отыр. Тіпті анасы соларға шай құятын. Анасы да шұқып отыр. Әлемінде отыр. Бір 40 минуттық дастарханның басында осы болып отыр. Ал енді тәрбиені кімнен сұраймыз? Ал керісінше андай отбасылар бар, жақсы. Балам, ғаламторға кіретін уақытың бар. Сосын жаңағындай оның зияны дегенді балалармен дос болу арқылы баласын зекіп, ұрысып емес, қорқытып емес, кәдімгідей дос болу арқылы, оның зиянын түсіндіру арқылы балам деп қойып, бізде не жетпей жатыр? Қысқасы, баламен шынайы, мейірімді жұмыс жетпей жатыр. Бала дегеннің ішінде бұлақтар көп ақ. Әрбір бала, жаңа өзіңіз айтып жатсыз, бір өзінше бір қабілет иесі, өзінше бір кәдімгі тұлға. Бірақ соның енді сол бұлақтың көзін аша, тек қана сол бұлақтың көзін аша білуіміз керек. Сіздің мысалы бір сізге келген бір жаңағы Айгөлек журналы мынадай бір хат келген екен. Қазып алғандайсыз қат-қабат жердің астынан байқаусы жатқан бала қабілетімді көміліп дейді жас оқырман. Атыраудан мен енді сізді осы жігерлендіріп алға жетелеп келе жатқанда осындай хаттар болар. Міндетті түрде. Менің бір өлеңім бар. Шашылған қағаздардан шаршап тұрып, бала жазған бір хаттан рахаттанам дейтін бір өлеңімнің бір жері бар. Сондай ақ мынау алдыңыздағы қараңызшы, егер неге басқа редакциялар маған тіпті бар ғой, басқа балалар басылымына маған мынандай сұрақ түседі, бауырым. Осы сізге анау Ақмола облысының мынау Ваниловка деген жерінен осындай хат келе ме?
әйтпесе сізге ана Риддер қаласынан мына баладан хат келеме, әйтпесе ана Рудныйдан мынандай хат келеме, әйтпесе Криловкадан мынандай хат келеме деп, сосын мен айтам, хат келмесе мен оны ойымнан қалай жазам деп. Сөйтсем айтады, бізге ол жақтан хат келмейді, бізге Алматы облысынан ғана хат келеді. Мен айтам, жоқ, мен конвертпен келген хаттар менде, мен айтам, маған бізде тіркеледі дедім. Бізде 14 облыстан келген хат тіркеледі. Электронды варианты да тіркеледі, конвертпен келгенде тіркеледі. Бұл енді біздің енді мынау 25 жыл тәуелсіздігіміздің бір бұл да бір кәдімгі жемісі деуге болады ғой. Енді сондай бір жаңағы мына солтүстік жақ, солтүстік аймақтардан сондай бір әдемі бір жаңағыдай бір құнарлы бір хаттардың келуін, балалардың кәдімгі белсенді атсалысуының өзін бұрын енді ондай бізде сирек болған. Енді мынау жаңа кезінде мына педагогтар арасында, ұстаздар арасында бір қиын бала деген ұғым пайда болды. Иә. Сіздің ойыңызша қиын бала бар ма? Және әлде бұл жаңағы олармен жаңағы тіл табыса алмай жатқан біздің үлкендердің, яғни өзіміздің кемшілігіміз бе? Бастап, қиын бала қайдан шығады? Қиын бала ішіндегі жаңа сансыз бұлақтары бар дедік қой. Сол бұлақтардың көзі ашылмаған бала, ана сол бұлақтарға уақытын, күшін, қызығушылығын, құмарлығын жұмсай алмаған бала не істесін? Сөз жоқ, қимыл қозғарыстар арқылы біреумен төбелесуге арнайды, біреудің жаңағы бірдеңесін барымташылыққа арнайды, әйтпесе жаңағындай әлі күнге дейін сол енді ана іштегіні шығармағаны үшін құрығанда қатарымның алдында мен бір мықты болып жүрейін деп оның артының не болғанын, соның қиын баладан ертең қиын тағдыр қалыптасатынын бала ойлай алмайды. Қиын баланы тудырмайтын жағдай бар. Біз баланы шынайы жақсы көруіміз керек. Шынайы онымен достаса біліп, қолынан не келеді деп, шіркінай мен армандайым. Қазір біздің бай бағландарымыз көп қой. Солар өзінің туған жерінден бір мектептерде кездесу өткізіп, солармен бір байланысып, сол жерде спорттан жанайын деп тұрған, сол жерде жаңағы әдебиеттен жанайын деп тұрған, сол жерде ғылымнан, сол жерде өнерден жанайын деп тұрған. Шіркінай бір балаларды былай оқытуға, солардың жолын ашуға көмектессе ғой деп армандаймын. Қазір енді мынау отбасын құрғанмен оны бір ұзақ ұстап тұра алмайтын жастарымыз өкінішке қарай көбейіп келеді енді қазіргі. Осының себебі неде деп ойлайсыз? Ол да тағы тәрбиеден. Шіркінай деп тағы да армандаймын. Осы бізде дипломым болса деген арман емес. Менің баламның не нәрсеге бейімі бар? Мүмкін ол кісінің ұлы керемет ауылды көркейтуге үлес қосатын, жердің жағдайын білетін, елдің жағдайын білетін, малдың жағдайын білетін, анау басын көтер алмай жүрген сан қазақтарға бас болып жұмыс тауып бере алатындай, ана ауылды көркейтіп жіберуге үлес қосатындай бұрын армандаушы еді ғой, менің балам зоотехник болсын, веттехник болсын деген. Неге біздің қазақ жаннан бұрын мал жан аман ба деп малды сұрады? Мал ата кәсібіміз емес пе? Мал біздің бүкіл ауқатымыз емес пе? Мал ең бастысы ата кәсіп деген сөз, ол жойылмайтын кәсіп қой. Ол ауылдың берекесі емес пе? Сондықтан бізде әркім өзінің орнында болса деп армандаймын. Шіркінай, біреуіміз кімнің қолынан не келеді? Өзіне атана өзінің баласын зерттесе деп армандаймын. Жақсы отбасында тәрбиеленген ұл мен қыз әрине өмірдің сынағы әркімнің алдынан шығады. Менің алдымнан да шықты. Мен өзім мінезім бар. Өзім төбесінен құс ұшырмаған жаңағындай, шашына шаң қондырмаған бір қыз болса мен едім. Ал мен тұрмысқа шығарда атам мен әжемнің, менің 13 жасымда қастар екеуінің қасында үшеу болып жатамыз құс төсекте, ортасында мен, сонда құлыным, менің құлыным, менің қыпаным ата атандырып сүйек сындырмайды. Менің қыпаным бір қателік жасаса, ол қателіктің атасының атына, менің атыма келетінін білет құлыным. Сосын мен өскенде сіздерге қандай сыйлық жасайын деп бала сұрағымды қоятынмын. Сонда маған айтатын, өмірлік сыйлығың жаным, өмірлік сыйлығың ешқашан тәрбиесіз, көргенсіз, әйтпесе ата-анасы іштеңе үйретпеген деген сөзді естіртпе құлыным, естіртпе. Екі көзіңнің біреуі біреуіне жау, сыншы, соны бір көзің
қателесіп барса, екінші көзің түзеп тұрсын деп. Сонда мен тұрмысқа шыққан кезде, оңай дейсіз ба? Екі тәрбиеде өскен, екі әлгі әр жердің салты басқа, иттері қарағасқа деп бір қазақ болғанымызбен өз әр аймақтың бөлекше тәрбиесі болады ғой, салты болады кішкене. Сонда оп-оңай болады деп айта алмаймын мен, бірақ ішімде бірақ нәрсе тұрды. Ешқашан кемшілігін тізбеске, ал сол кемшіліктерді кешіріп жіберуге бір жақсы қасиетін, оның адалдығын. Адалдығын, өтірік айтпайтындығын, сені сатпайтындығын, жаңағындай саған деген сенімінің беріктігіне өзіңді тәрбиелеуің керек. Және басқа кемшіліктерін сол қасиет арқылы жарайды деп кешіруге. Қазіргі жастарға да осы айтар ақылыңыз осы ғой енді қазіргі адам. Міндетті түрде. Екі жас бір-бірін кінәламай, кінәні басқадан іздемей, әркім өзін ұстау керек. Өзін өзі. Ұстай білу керек. Адам анау тойда білесіз. Әсіресе мынау ер адамның отбасының алдындағы жауапкершілігі үлкен болу керек деп ойлайсыз ғой. Өте. Мына ер адам бар ғой, қасқабақты болу керек жан. Қасқабақты болу керек. Қасқабақты ер адам бәрін сөзімен емес, әйтпесе мен кейбір әлі күнге дейін жұдырығын ала жүгіретін анау нәзік жан әйелге жұдырығын алып жүгіру деген ол еркектің сорлылығы, ол еркектің кемшілігі, үлкен кемшілігі. Соның орнына ол еркек кәдікпіндей үлкен бір табыс таппағанмен анау отбасына қажетті бір таза жүріп, адалынан бір дастарханыңызға қоятын бекен, қысқасы азынаулық табысы болу керек еркектің, ол болмайды, сау еркектің. 12 мүшесі сау еркектің азынаулық, мен айтпаймын, елдің бәріне орып табу ол мүмкін емес, бірақ азынаулық еркектің табысы болу керек. Сосын еркек өзін, сөзін кәдікпіндей еркекке жарасады бір сөзділік, бір жаңағыдай ісіне беріктік. Табандылық жарасады еркекке, айтқан ісін орындау, кәдігі уәде Құдай сөз деген сияқты, ер жігіттің екі сөйлегені, өлгені, емен ағаштың елгені, сынғаны деген сияқты, еркектің бір сөзділігі, өзінің істеген ісіне жауап бере алатындығы, осы әйелді кәдігіндей ана санасы сау әйелді міндетті түрде өзіне бағындыра алады, ұстап тұра алады. Ал әйел таза тексіз болып бара жатпаса, көргенсіз болып бара жатпаса, ондай қасиеті бар, өзінің бойын таза ұстайтын, өзі таза жүретін, жаңағындай азынаулақ табысы менен, адал табысы менен үйіңізге еркектің есіктен кіріп келе жатқаны берек емес пе? Бір күн үйде азаматың жоқ болса, үрейленіп, есік терезеңе қарап, жаңағындай кәдікпіндей бір сыбдыр еткенге бірдеңеге елегізіп отырасың кәдікпіндей. Ердің бағасын осылай бағалауымыз керек. Алла нәсіп еткен тәуелсіздігіміздің өміршең ету үшін, оның тұғырын нығайту үшін әрбір қазақстандық өзінің қолынан келген мүмкіндігінше, өзінің мүмкіндігінше үлес қосу керек деп ойлаймын. Мысалы, кейбір адамдар ойлайды, менің қолымда тұрған не бар деп ойлайды. Иә, бәрі біреуді іздейді. Иә, мысалы, менің қолымда тұрған не бар, қарапайым адамдар айтамын да. Сол қарапайым адамдар, қарапайым еңбек адамына, еңбек адам осы тәуелсіздігіміздің жалпы баянды болуына қандай үлес қоса алады? Бәріміз шаңырақта тұрамыз ғой, үйде тұрамыз ғой. Үйіңізде неше адам бар? Сол адаммен мынау отаның туралы оңды әңгіме айтып отыру керек. Мына отанға елдің иесі ретінде ие болып қалуды сөз ұққан ұлға, сөз ұққан қызға күнделікті кәдікпіндей өсиет етіп, аманат етіп айтып отыруымыз керек. Мына отан әрқайсымыздың адал еңбегімізбен, адал іс-әрекетімізбен тәуелсіздігіміздің сақталатындығын айтуымыз керек. Сіздің осы айтқандарыңызбен толық келісе отырып, мынандай бір ой қосқым келіп отыр. Тәуелсіздігімізді баянды ету үшін әрбір адам өзінің орнында болу керек деп ойлаймын. Яғни әрбір адам өзінің қолынан келетін жұмысымен, шаруасымен айналысу керек деп ойлаймын. Енді мына уақытыңызды бөліп, алтын уақытыңызды бөліп, студиямызға келіп, өзіңіздің ойлы әңгімеңізді ортаға салғаныңыз үшін сізге үлкен алғысымды білдіремін. Алла сізді деніңізге саулық, отыңыздың басына амандық, мына жұмысыңызға, шығармашылығыңызға табыс берсін. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі хабарымыз өзінің мәресіне жетті. Студиямыздың қадірменді қонағы болған Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Қазақстан журналистер одағы сыйлығының иегері, Айгүлік журналының бас редакторы қымбат Әбілдақызы. Емен жарқын әңгімеміздің басында келесі кездескенше.